Asılım arman kızım, aşığım. Асылым арман кусым гашыгым. Керемет болсо кош метик маяга. Сагынган анымыз кайрылы таң кош келдиңиз. Кош келдиңиз. Кайрылы күн болсун барыңызга. Я, шын мен жүректи тебиренттиңиз. Баршамыз сол бир балалык чактагы кезеңге барып кайттык, я? Я, 2005 жылдарга, я? Я. Я, я. Өзүм 15 жашка жасарып кеткендей болдум. Я, 2005 жыл бул эстрададагы алгашканыңыз сиздин. Алгашкан деримин бири. Алгашкан деримиз. Энди осы сухбатты Дархан сиздерди. Я, биз Қонажай студиямыздың төріне шақырамыз, өзіңізді келіңіз, сөз жүзде жалғастырайық, өзіңізді енді ел халық сағынған шығар, шығармашылығыңызбен бөліссек, әдемі әңгімеңізбен, иә, бөліссек дейміз. Енді әніңізді сағынып, біз мінекей тамаша күйге бөлендік осындай. Қымбатты телекөрермен, біз Қонажай студиямыздың төрінде бағдарламамызды одан ары жалғастырамыз. Біздің студиямызда дәстүрлі әнші, эстрадалық әнші және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, президент оркестрінің әншісі Ардақ Балажанова. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң болсын бәрімізге. Енді мен, Дархан, өзің білетін, мүмкін білмейтін боларсың. Мен 2018 жылы президент оркестрінен құрметті зейнетке шықтым. Бүгінде Қазақ концерт мемлекеттік ұйымында халық қазынасы бөлімінде жұмыс жасап жатырмын. Тамаша. Енді осы шығармашылығымызға тоқталсақ, әрі өзіңіздің өміріңізде, өнер жолыңызда осы президент оркестрі ерекше бір орын алады деп бір сұхбатыңызда айтқан едіңіз. Әрине. Менің алғашқы сол өнерге қадам басқан күнімнен бастап, мінекей екінші курс оқып жүргенде консерватория қабырғасында, ол кезде 96 жыл, 17 жаста, ең алғашқы осы президент оркестрінің әншілерінің бірі болып қабылдандым. Ол мен үшін әрине
осы өнерге деген ең бірінші баспалдағым деп айтуға болады. Мен сол кезде осы керемет жұмға жетектеп алып келген біздің қазағымыздың, мен үнемі өзімнің сұхбаттарымда айтып жүремін, халық жанашыры, қазақ өнерінің жанашыры, енді керемет бұл әншіміз Бекболат Тілеуханов ағамыз ұстаздық ететін бізде ол кезде консерваторияда. Сөйтіп мені жаңағы жетісудың әнші қыз ретінде осы жұмға алып келді. Енді басында әрине қиын болды. Менің алғашқы жұмыс жасаған жұмыстастарым бүгінгі күнде мінекей Мұхамеджан Тазабеков бауырымыз және Айгүл Қосанова, сондай керемет өнер майталмандарымен бір ұжымда жұмыс жасап бастадым. Және менің өсуімде осы өнердегі бір өзінше жаңағы қолтаңба қалдыруымның өзі осы оркестрден бастау болды. Әрине. Енді шығармашылық адамның бір шыңға жеттім деген жер болмайтын белгілі ғой. Әрқашан ізденіс үстінде, әрқашан қандай да бір шығармашылық осында бір жұмыс үстінде екені белгілі. Өзіңіздің қазіргі енді шығармашылығыңызға тоқталсақ, не жазып жатырсыз, не дайындап жатырсыз деген секілді. Енді мен әрине біз енді мен ұстаздық ететін болғандықтан үнемі біз шәкіртке жаңағы тәрбие беретіндіктен үнемі дайындық үстінде жүреміз ғой енді. Тәрбиелей жүреді. Тәрбиелей, өзіңді тәрбиелейсің жаңағы шәкіртке бір нәрсе үйрету үшін жаңа тың дүние үйрену үшін өзің үйренуің керек. Әрине. Сондықтан үнемі ізденуді қажет етеді, бірақ ол менің шығармашылығыма алуан жаңағы түрлі пайда келіп жатыр десем болады. Мысалға мен сол керемет ұжымнан кейін мінекей осы қазақ концерттің қабырғасына енді ол қара шаңырақ қой, мінекей жарты ғасырдан ұзақ өмір сүрген, мінекей 60 жыл толып жатыр. Сол ұжымдағы халық қазынасы бөлімінде бүгінгі күнде өнеріміздің, осы қазақ өнерінің енді осы жастардың ішіндегі деп айтайықшы, біздің Ерлан Рысқали бауырымыз осы ұжымда басшылық етеді. Біздің қаншама бұрынғы жаңағы шықпай кеткен алтын қордағы дүниелерді біз жарыққа шығарып жатырмыз, е. Соның ішінде енді мен көптеп кезінде ертеде біздің орындап кеткен мықты әншілеріміз бар ғой, мысалға Жамал Омарова сияқты керемет біздің, е, сол апаларымыздың әндерін бүгінгі күнде мен осы үшекті аспапта және өзімнің өнердегі құрбым екеуміз бірге осы президент оркестріне бірге бастап Клара Төлімбаева екеуміз осы ұжымға келдік қазақ концертке. Осы жерде бірігіп мінекей кейбір әндерді жаңағы екі дауысқа бөліп деген сияқты оркестрдің сүйемелдеуімен болсын, қосымша тағы да басқа аспаптардың сүйемелдеуімен біз жаңа репертуар қалыптастырып жатырмыз. Ол да біздің болашақта халыққа беретін жаңалығымыз деп айтсам болады. Енді сіз өнер университетінде сабақ бересіз. Иә, иә. Шәкірттеріңізге жиі айтатын Ардақ Балажановадан үш кеңес айтып беріңізші. Бәлкім осы университет қабырғасына түскісі келіп отырған, біз тамашалап отырған талапкерлер бар шығар. Енді меніңше ең бірінші қағида ол өзінің кім болатын адам білу керек та. Нақты мақсат. Нақты мақсат жолға қойылу керек та. Сол жолда жұмыс жасалу керек. Бірінші ол мысалға әнші бола ма, ол бірінші өзінің әншілігін дамыту үшін көп тыңдау керек. Ұлттық музыкамыздан ең бірінші нәр алу керек. Біздің дәстүрлі өнердің ішіндегі бізге дейінгі орындап кеткен орындаушылардың әндерін тыңдай отырып, жаңағы ноталық олардың өзің енді кейбір әндер енді таспада болмаса жаңағы кітаптарда болады ғой. Сол нота арқылы шығару мен бірге жаңағы ерінбей дайындалса жаңағы көп қоржынына көп әндер, әртүрлі жаңағы бағыттағы әндер өзінің репертуарына еніп жататын болса, оның жаңағы әншілігі өседі, талғамы өседі. Сосын жаңағы репертуарға бай болады, е? Ол енді бірінші. Ал екінші қағида қалай айтсам екен, ол өзіндік әншілігін қалыптастыру керек. Ешқашан да тіпті осы мен айтамын өзім шәкірттеріме, ұстаздық енді қайталамауға тырысу керек та. Өйткені мен кішкентайынан, менің алдыма жаңа балалар келген кезде, мысалға бүгінде менің Айдос Оңғарбай деген керемет әншім шәкіртім, мен биыл бітіріп магистратураға түстім мінекей осы өнер университетінде, осы Астана мемлекеттік филармониясында мінекей әнші болып жұмыс бастап жатыр. Оған мен 16 жастан айтатын қағидам, сен мінекей Айдос Оңғарбай деген өзіңнің бейнеңді қалыптастыруың керек. Сондықтан сен мен өнің кейін балалар менің алдыма келген кезде бір әнді беріп жіберемін ғой, мен айтамын қалай айтқың келеді, қай жерінде қандай қағыс, қандай иірім жасағың келеді, өзіңше жасап көрші деймін. Ол өзінше жаңағы дүние жасап келеді да. Соны сабақ барысында тыңдап отырғанда бір әдемі, ешкімге ұқсамайтын бір иірім алып жіберетін кездер болады. Мен сол қалпын бұзмай шығаруға тырысамын.
Сондықтан енді үшінші қағида менімше бүгінгі күнде әрине ол талғамнан қалмау керек. Әлем мысалға біз енді сахналық әртіс болғандықтан ол киім үлгісіне өзін күтуі, дене бітімін күтуі, даусын күтуі, денсаулығын осының бәрі ол болашақ оның жұлдыз болуына, қалыптасуына жасалатын ықпал. Трендтен қалмау керек. Иә, қалмау керек. Әрине, енді ол сүретті айта кетейік, көптеген әріптестеріңіз, 2000 жаңа айтып жатырмыз ғой, 5-терде, 2000 жылдарда шыққан әндерді қазір ребрендинг деп айтсақ бола ма, бір қайтадан жаңа форматта, бәлкім рэп қосып шығарып жатыр да. Жаңағы тамашаныңызды біз көптен сағынып қалдық. Иә, мен өзім де. Осылай бір өңдеп шығару, жаңа аранжировка мен ойда жоқ па? Негізі ойда бар етін. Осы 2020 басында менің жаңағы бейне баяным шықты ғой, енді анимациялық осы керемет шаңырақта біз тұсауын кескенбіз Қараторғайдың. Енді біз көп жоспар құрғанбыз, әрине біздің жоспарымыз сәл-сәл болса да жаңағы кейінге қалдырылды. Ол жағдайға байланысты, енді ол әлемнің бәрі сөйтіп жатқанда енді біз кімбіз? Сондықтан көп нәрсе жолға жоспарлап едік. Енді менің көп әндеріме соңғы осы 7-8 жылда жаңағы өңдеу жасап менің репертуармен творчествалық тығыз байланыста, мен енді бүгінгі күнде енді халыққа танымал болып жатқан Хамит Шанғалиевті өздеріңіз білесіздер. Қаншама біздің жас жұлдыздарымызды мінекей жұлдыз болуларына ықпал етіп, қаншама әндерді өзі жазып, оны жаңағы өңдеп, мінекей әлемдік деңгейден орын алып жатқанның өзі ол біздің Хамиттің талғамының жаңағы көрегендігінің бойына Алланың берген бір ерекше қасиеті деп айтатын едім. Сондықтан біз осы 7 жылдың ішінде көптеген халық әндеріне жаңаша дүниелер жасадық. Соның арқасында көп жерде жаңағы маған сіздің әндеріңіздің өңделуі ерекше, кім жасады, қайда жасадыңыз деген қызығушылықтар танытып жатады. Ол да менің мүмкін осы қалай айтсам екен, соның арқасы деп ойлаймын. Сондықтан біз тағы да біраз дүниелерді жолға қойғанбыз бұрынғы репертуардан, және де менің өзімнің шығарған біраз әндерім бар. Хабиттің біраз 4-5 бір альбомдық әндерді дайындап қойғанбыз. Енді соны осы 2021-де іске асырамыз деген ойымыз бар. Иә, керемет жаңалық. Енді Хамиттей тамаша музыкантпен біз Егіз Лебіз жобасы арқылы да ұлттық арнаның танысқан болатынбыз. Иә, енді біз осы реттен әңгімемізді аяқтап, тәмамдап дейміз, барша көрерменмен қоштассақ, және дәл қазір дәл сол айтып отырған Қараторғайға кезек берсек бейнебаянға. Иә, әзірге сейсенбінің тікелей эфиріндегі уақыт тәмам. Қымбатты көрермен, күндеріңіз сәтті өтсін. Иә, ертең 8:00 ұлттық арна қосулы болсын. Біздескенше.